Doing Business-тің жасаған рейтингісіне сәйкес Қазақстан бүкіл әлемде бизнес климаты қолайлы елдердің ішінде 18-ші орынға тұрақтады. Бұл өте жақсы көрсеткіш, бірақ биыл бұл көрсеткіш анағұрлым арта түседі, өйткені ұлт жоспары 5 институттық реформаның биыл нақты іс жүзінде жүзеге асатын кезеңі. Яғни жаңа заңдар қабылданды, кәсіпкерлік саласы енді ерекше екпінмен дамиды. Амансыз ба? Эфирде кәсіпкерлік құпиясы. Қазақстанда әрбір 4-ші адам кәсіпкер атануға ниетті. Оларды өз ісімді жүргізе аламын ба деген сұрақ мазалайды. Десе де мамандар жастардың тәуекелшіл қасиеттерін жоғары бағалап отыр. Зерттеуге қатысқандардың 60% бизнеске салатын қаржыны отбасынан аламын депті. Ал әрбір 3-ші азамат банктен несие алатынын жеткізген. Сарапшылардың айтуынша, қазір көпшіліктің жаңа өнім шығаруға құлқы жоқ. Оған тек сұралғандардың 5% ғана ниетті. Кәсіппен шұғылданғысы келетіндердің 50% сауда-саттықпен, 30% қызмет көрсету саласында жұмыс істеуге мүдделі екендіктерін жеткізген. Дағдарыс қысқан кезеңде елімізде бизнесті дамыту басты жоспарда. Мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көрген кәсіпорын басшылары отандық өнім өндірісін бәсеңдетпеу мәселенің басты шешімі деп отыр. Бизнестің жол картасы 2020 бизнесті дамыту мен қолдаудың бірыңғай бағдарламасына қатысушылар облыс қоржынына өткен жылы 5 миллиард 321 миллион теңге салық төлеген. Бұл бағдарлама аясында оңтүстік Қазақстан облысында 525 жобадан астам жобалар мақұлданған кәсіпкерлердің жалпы сомасы 137 миллиардтан астам. Қазіргі таңда бұл жоба арқылы тек қана Шымкент кәсіпкерлері ғана емес, ауылды елді мекендердегі кәсіпкерлерде өз жұмысын бастағысы келетін кәсіпкерлердің бәрі осы қолдауға ие болады. Бизнесті дамытуға бағытталған бағдарламалар арқылы әлеуетін арттырған кәсіпорынның бірі Қазгеомаш жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұл мекеме геологиялық барлауда қолданылатын бұрғылау құбырларын шығарады. Уран өндіру саласына қажетті 350-500 метрлік бұрғылау колоннасын құрастыруға қауқарлы. Өнімдеріне сұраныс мол. Сол себептен де серіктестіктің еліміздегі ірі компаниялармен байланысы зор. Акционерлік қоғам Атампром, оның жаңа Волков геология бөлімшелері, жаңа басқа да бұрғылау компаниялары осы біздің өнімді тұтынушы болып келеді бүгінгі күнде. Бүгінгі күнде бізде енді осы бұрғылау құбырларынан қосымша тағы да осыған қолданылатын жаңа муфталық, замоқтық қосымдыларды өңдеудің бәрін бүгінгі күнде игердік. Ал алюминий өнімдерінің жылына 24 мың тонна созылмалы сым иілімдері мен 12 тонна құймасын құятын Цветлит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі еліміздегі бірегей кәсіпорын саналады. 2014 жылдың қараша айында 950 миллион теңгенің арқасында іске қосылды. Негізгі бағыттағы істі жандандыру үшін компания 485 миллион теңге жеңілдетілген несие алған. Қазірдің өзінде өнімін шетелдерге экспорттап үлгерді. Негізгі тұтынушылары оңтүстік Қазақстан облысы, Қазақстан жалпы және де жақында Өзбекстанға экспорт жасап, әлемдік стандарттарға сай қылып жасап жатырық. Ол үшін барлық құрал жабдықтар алынған, Россиядан специальный лаборатория алынған, және де Турция елінен шақырылған технологымыз бар, әлемдік стандарттарға сай қылып істеп жатырық. Бизнестің жол картасы 2020 бизнесті дамыту мен қолдаудың бірыңғай бағдарламасы. Мемлекет тарапынан қаржылай және қаржылай емес құралы бар кәсіпкерлікті қолдаудың бірегей жүйесін тағайындауда. Жаңадан өз ісін ашқан және жұмыс істеп жатқан бизнесін кеңейтуші кәсіпкер несие бойынша пайыздық мөлшерлемені субсидиялай алады. Құрметті көрермен, бүгін іскерлік әңгіме айдарында қонақта Алматы менеджмент университетінің директоры Махаббат Кабираева. Қазақстанда жалпы бизнес климатқа бұрын соңды жасалмаған жағдайлар жасалынып жатыр. Сәйкесінше ендігі ретте бізде сол кәсіп ашқысы келетін азаматтарымыздың саны да артып жатқан болар.
Я дұрыс айтасыз, сізбен толықтай келісем. Бүгінгі таңда біздің елбасының жүргізіп жатқан және мемлекет тарапынан көрсетіп жатқан қолдау толықтай біздің саясатымыз, мемлекетіміз алға басар болашаққа даму саясаты, негізгі саясаты осы кәсіпкерлікті дамытумен бірқатар тұспа-тұс жүріп келе жатыр. Яғни бүгінгі таңда кәсіпкерлер біз бұрын соңды енді көшпенді халық болғандықтан, мұндай кәсіппен айналысып көрмеген болғандықтан халықты жаймендеп үйрету болып келе жатыр. Яғни бұл кәсіпкерлікке қызықтыру жағдайы жасалып жатыр. Мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау жасалып жатыр. Ол тек қана қаржылай қолдау ғана емес, сонымен қатар жаңағы оқу және сауаттандыру жағынан да қолдау жасалып көрсетіліп келе жатыр. Кеңес беру қолдау өте өзіңіз білесіз, жалпы үлкен көлемде көрсетіліп жатыр. Мысалы үшін кеңес беру жағынан даму, қаржылай қордау қоры бар, содан кейін барып өзіміздің кәсіпкерлер мектебі бар, ұлттық кәсіпкерлер палатасы бар. Яғни бүгінгі таңда кәсіпкерге, егерде ол бір кәсіп ашам десе, егерде ойында бір жүрген кәсібі бар болса, ашам, дамытам деген ой бар болса, ол жас кісі болсын, үлкен қария кісілер болсын, оған байланысты емес, тек олар өздерінің дұрыс жерлерге барып, кеңес алып, ал ол жерлер, Құдайға шүкір, мемлекет тарапынан жасалып жатқан көмектің арқасында өте көп бүгінгі таңда. Алматы менеджмент университеті, онда кімдер оқи алады және қандай саладағы азаматтарымызды оқытады сіздің басқарып отырған оқу орны? Бұл негізгі бағыты кәсіпкерлердің сауатын арттыру. Яғни егерде біз жаңағы бастапқы білімді, бастапқы тәжірибелерді біз кәсіпкерлер мектебінен, ұлттық кәсіпкерлер палатасынан барып, базалық 1-2 күндік курста алып білуге болатын болса, бұл дамыған, өзінің бизнесі, өзінің кәсіпорны бар, белгілі бір деңгейге дамытқан, өзі жаңағы управленческий деп айтады ғой, жүргізу, басшылық ету тәжірибесі бар кәсіпкерлерге арналған. Атап өтетін болсақ, мысалы үшін бұл Алматы менеджмент университетінің біздің Зерде Групп компаниясының президенті Мұхтар Құралович түлектерінің бірі, Асыл Арман Қазақстан компаниясының президенті Алма Нұраловна. Сол сияқты айтып кететін болсақ, ірі орта компанияларды, яғни олар белгілі бір деңгейге дейін дамып, осы уақытқа дейін енді келесі деңгейге өтуге, немесе бүгінгі таңдағы нарыққа сай жұмыс жасауға, стратегияларын дұрыс орнатуға, яғни өз компаниясын дұрыс және белгілі бір деңгейде жүргізу үшін олар осы Алматы менеджмент университетіне келіп білім ала алады, өздерінің білімдерін жетілдіре алады. Қазақстандағы кәсіпкерлік саласының рентабелділігіне маман ретінде қандай баға бересіз? Біз баға берген кезде әрқашанда орталық Азияны және СНГ-ні аламыз, ТМД елдерін, тәуелсіз мемлекеттерді аламыз. Осы мемлекеттердің арасынан алатын болса, Қазақстан бүгінгі таңда, осы 2016 жылдың басы деп айтатын болсақ, осы таңға Қазақстан ең қызығушылық жоғары инвесторлар тарапынан қызығушылық жоғары білдіретін осы біздің мемлекет. Өйткені біз мысалы салық жағынан да бірінші орындамыз. Ең төмен салық осы СНГ мемлекеттердің арасында осы Қазақстанда болып есептеледі. Doing Business рейтинг жасаған кезде олар барлық салаларды алады. Яғни таможенный пошлина қандай деңгейде, оны қаншалықты оңай өзінің бизнесінде тіркеуге болады, бизнес үшін әртүрлі салықтардың деңгейі қандай, солардың барлығы есепке алынып, осындай рейтинг жасалады. Рейтинг бойынша біз ол рейтингті барлық жерде айтамыз. Қазіргі таңда біздің елімізде әрбір 4-ші азамат бизнесін ашқысы келеді екен, бірақ олардың көбісі қорқатын көрінеді, әрі қарай ісімді алып кете аламын ба деп. Сондай азаматтарға қандай кеңес бересіз? Кеңес бергенде мен өзім ойымша әртүрлі істі бастар алдында қорқыныш неден пайда болады? Қорқыныш негізде білмеуден пайда болады. Біз неғұрлым біздің біліміміз сол салада төмен болса, соғұрлым біздің қуанышымыз пропорционально жоғары бола береді екен. Ол негізде медициналық тараптан да, ғылыми тараптан да ол дәлелденген нәрсе. Біз білмеген нәрсеге қорқа барамыз. Сондықтан да менің айтатыным, өздеріңіздің білімдеріңізді жетілдіріңіздер. Құдайға шүкір, бүгінгі таңда кәсіпкерлер палатасы бар,
центр обслуживания предпринимателей орталық, кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы бар, сол жерлерде кәсіпкерлер мектебі бар. Жан-жақты бізде қазір тренинг саласы, консалтинг саласы, мысалы мен жаңа айтып өтпедім, бірақ Алматы менеджмент университеті мысалы корпоративтерге, әртүрлі компанияларға тренингтар өткізеді. Ол тренингтарды бізде Қазақстан бойынша белгілі, әйгілі практикалық тәжірибелері бар, және теориялық тарапынан алған кезде доктор, ғылыми жетістіктері бар тренерлар сабақ береді ол жерде. Яғни бүгінгі таңда негізінде оқимын деген адамға, дамимын деген адамға белгілі бір салада жан-жақты есіктердің барлығы ашық деп есептеймін, мүмкіндіктер мол. Сол біліміңізді тек жетілдіріп қана қойсаңыз, жетілдіріп өз керекті деңгейде, мысалы бастауышта кәсіпкерлер мектебіне барсаңыз, кейін жетілдім, пістім деген кезде Алматы менеджмент университетіне келіп жетілдірсеңіз, өткені ол біздің Қазақстан бойынша және Орталық Азия бойынша Алматы менеджмент университеті номер 1 университет болып есептеледі кәсіпкерлер үшін. Яғни оның негізгі миссиясы ол инновациялық әртүрлі экономиканы дамыту үшін профессионалдарды, профессионал мамандарды дайындау. Бұл кәсіпкерлік құпиясы бағдарламасы. Сондықтан сізден сұрарымыз, жалпы кез келген кәсіптің өнімді, табысты болуы неге байланысты? Табысты болуы, мен осы уақытқа дейін кездестірген, сөйлескен тәжірибеме сүйенер болсам, ең бірінші екі нәрсеге байланысты болады деп ойлаймын өзім. Біріншіден ол кәсіпкердің настойчивость деп айтады ғой. Табандылығына, біріншіден кәсіпкердің табандылығына байланысты болады, екіншіден ол білімділігіне, сауатына байланысты болады. Яғни, егер де бір белгілі бір ой бар болса, белгілі бір кәсіпті, белгілі бір салада дамытам деп табандылық танытып, өзі барлық есіктерге барып, ол мысалы кейбіреулер әкімдікке ғана барып, сонымен ол жерде мысалы бір жауап алса, сонымен шектеліп қана отыра береді. Кейбіреулер мысалы теледидардан бір мәліметті алып, соған ғана сүйеніп қана отыра береді. Біз кәсіпкерлерге айтатын кеңесіміз ол жан-жақты болу керек. Яғни ешбір мәлімет, ешбір мағлұмат зиян болмайды еш уақытта. Жан-жақтан біліп жүріп, соның бәрін жиып, отырып ойланып, соны егерде сіз содан бір нәрсе шығарып, егерде сіз табандылық білдіріп, өз жаңағы жүргізем деген ісіңізді аяғына дейін жеткізсеңіз, бүгінгі таңда Құдайға шүкір Қазақстанда барлық жағдай жасалған. Сұхбатыңызға рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге тағы бір мәрте сала кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Алматы менеджмент университетінің директоры Махаббат Кабираева. Ал біз кезекті керек дерек айдарына береміз. 365info.kz порталы, украиналық Netpeak интернет-маркетинг агенттігінің жетекшісі Артем Бородюкпен бірлесіп, өз ісін жаңадан бастағандар мен тәжірибелі кәсіпкерлерге арналған ақыл кеңестер әзірледі. Интернет арқылы бизнес ұйымдастыру қай саланы алсақ та өте тиімді әдіс саналады. 9 миллион адамды қамтитын қазақстандық аудиторияны есепке алсақ, бизнестің мұндай жолы өсімі ең жылдам және әлеуеті зор саналады. Ең бірінші, бәрін санмен өлшеңіз. Егер сіз сайт ашсаңыз, оның құны қанша, ол сайт арқылы сауданы қаншалықты арттыруға болатынын анықтап алыңыз. Екінші, сайтты үнемі дамытып отырыңыз. Көп кәсіпкерлер сайтты жасап болғаннан кейін іс бітті деп ойлайды. Бұл қателік. Сайт жасау офлайн саудадан онлайн саудаға қарай жасалған алғашқы қадам ғана. Үшіншіден, жаңа құралдарды пайдаланып көріңіз. Интернеттен өз бизнесіңізге қатысты түрлі сауалнамаларды зерттеп көріңіз. Сол арқылы өзіңіздің бизнесіңізге сәйкес келеді-ау деген бір немесе бірнеше құралдарды таңдап алыңыз. Төртінші, орта бизнеске айналуға тырысыңыз. Көшбасшы болу үшін алға қарай ұмтылу керек. Алдыңызға жаңа мақсаттар қойыңыз. Интернетте IB тест жүргізу мүмкіндігі бар. Сайтыңыздың қолданушыларының жартысы сіздің интернет дүкеніңіздің жаңа дизайнын көреді, қалған жартысы ескі дизайнын ғана көреді. Осылайша қайсысында сауда көбірек жүретінін біліп, таңдауды соған қарай сүруге болады. Бесінші, бренд жасауға тырысыңыз. Өз ісіңіздің атын шығаруға. Мұндай жағдайда SEO PPC email маркетинг сайты сізге нәтиже бере алады. Сайтқа тікелей кірушілердің үлесі арта түседі, әрі адамдар сайтыңызға көз үйрете бастайды. Қазақстандықтардың интернетте жасайтын саудаларының 90%-ға жуығы шетелдік интернет дүкендерде жасалады. Нарықтың басым бөлігі Эйр Астана мен Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамына тиесілі. Сондай-ақ баннерлік жарнаманың үлесі басым. Ал интернет жарнама нарығының 4%-ын ғана құрайды. Қазақстандағы e-commerce нарығының көлемі $400 миллион асады. Жылдық өсімі 100%-ды құрап отыр. Деректерді Netpeak интернет агенттігі ұсынды.
Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Кәсібіңіз нәсібіңізді арттыра берсін. Келесі эфирде кездескенше.